елде болған жаппай тәртіпсіздік кезінде қылмыскерлер әскери қызметте жүрген 18 жастағы сарбазды көпірден лақтырып жіберген абырой болғанда жас шауынгер тірі қалды бұл туралы бүгін бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары мәлімдеді елдос қилымжановтың сөзіндеше қаңтар оқиғасының себеп салдарын анықтау жұмыстары жалғасып жатыр бейбіт митингтің жолын кескен арам пиғылда деструктивті күштердің басты мақсаты билікті басып алу болды сондықтан олар ең алдымен құқық қорғау мен қауіпсіздік күштерінің қимылын тоқтатуға тырысты мәселе атырау облысында қылмыскерлер үш жолаушы және 5 жүк пойызының қозғалысын шектеген сырттан қау қауіпсіздік күштерін келуі олардың жоспарларына кедергі келтіруі мүмкін деп қорқып қылмыскерлер темі жолдарды жауып үш жолаушылар мен бес жүк пойыздардың қозғалысын тоқтатты Ары қарай олар полиция мен ұлттық ұлан сарбаздарына шабуыл жасап қиратулар мен өртті шығарды мысалы 18 сегіз жастағы қарусыз жедел қызмет солдатын орталық көпірден лақтырып жіберуге дейін барған ол ғажап түрде тірі қалды жалпы осы уақытқа дейін қаңтар оқиғасына байланысты 12 екі мыңнан аса адамнан жауап алыныпты бір жарым мыңнан аса азамат жәбірленуші деп танылған бұндай ақпараттармен ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің бастығы санжар әділов бөлісті бүгінде құқық қорғау органдарының тергеушілері 2729 мың жүргіз жүргізіп жатыр оның ішінде 255 адам күзетпен қамалды ал үй отырғандары 62 кепілде алынғандар кепілге алынғандар мен 33 адам ал қолхат алынған адамдар 45 тұғырайды ешқайда шықпау жөнінде яғни қолхат берген екен қылмыстық іс бойынша бір мың сегіз жүз қырық заңсыз қару айналымы жүз мүлікті қасақана бүлдіру немесе жою дерегі ә, тергеуге жіберілді сондай ақ санжар әділов қылмыскерлердің жолын кесу барысында үш мыңнан аса құқық қорғау органы қызметкерлері мен әскерилер түрлі дене жарақаттарын алғанын айтты хабарланғандай шабуылдаушылар тарапынан қылмыстық әрекеттерінің әрекеттердің жолын кесу және әкімшіліктер мен полиция ғимараттарына шабуылдарда тойтару барысында үш мыңнан астам құқық қорғау органдары қызметкерлері мен әскерлер әртүрлі дене жарақаттыран алды бүгінгі олардың жүз жетісі ауыр жарақаттармен оның ішінде бас сүйегінің негізінің сынықтарымен соғылған пышақ жарақаттарымен ауыр күйіктермен және өзге ауыр заттармен емделуде